Путин болмағанда Қуандық Бишімбаев салтанаты мәйітін жасырып тастар еді. Депутат Ермұрат Бәпи Қазақстан мұнай кен орындарын Ресейге беру керек деген парасат одағынан секіріп кетті. Елдегі миллиардерлер тасқыннан зардап шеккендерге қаржылай көмек беріп жатқанда Дариға Назарбаева Алматыдағы пәтерін сатылымға шығарды. Ал оның әкесі Нұрсұлтан Назарбаев басқаратын қор президент Қасым-Жомарт Тоқаевқа қарсы ақпараттық майдан ұйымдастырмапты. Назарбаевтың бұл сөзіне Ринат Зайытов бастаған депутаттар сенбейді. Ал ЛГБТ-ға қарсы шыққан депутат Жанарбек Әшімжан жеңіліп қалды. Армысыздар. Арамедиа арнасы анау өткен аптадағы маңызды деген жаңалықтарға назар аударады. Алдарыңызда Руслан Ербота. Орал мен Атырау тұрғындары Ресейден ағып келе жатқан мол суды күтіп алаңдап тұр. Сәуірдің 20-сындағы дерек бойынша жайық өзенінің су деңгейі 8 метрден асқан. Бірақ бұл көрсеткіш алдағы 2-3 күнде күрт көтерілуі мүмкін. 2 аптадан бері Орал мен Атырау қаласын тасқынның екінші кезеңінен сақтап қалу үшін жайық өзенінің бойына Батыс Қазақстан мен Атырау облыстарында 300 шақырымдай бөгет салынды. Қосымша су арналары қазылды, аймақтағы су қоймалары босатылып, дайындықтар жүрді. Енді Ресейден келе жатқан тасқынды күтіп дұғада отыр. Қарбаласпен өткен осы дайындықты өзінің YouTube арнасында шенеуніктер мен әкімдерден жиі сұхбат алып, олардың уәдесін түгендеп жүрген журналист Ерболат Мұхамеджан Facebook парақшасында жазған жазбасында былай деп сипаттады. Біздің кейбір әнші, әртіс, қоғам қайраткерлері, блогерлер, депутаттар, министрлер су тасқыны орын алған өңірлерге барып жатыр. Барсын әрине, бармасын демейміз, бірақ сырттай қарағанда контент жасаумен айналысып жатқандай көрінеді. Әнші, әртіс, қоғам қайраткерлері, блогерлер елді сабырға шақырып үндемей-ақ көмектескеннің орнына халықты шулатып байбаламға салып жатқандай әсер қалдырады. Ал кейбір депутаттар мен министрлер таза пиар үшін ИБД имитация бұрнық деятельности жасап жүргендей көрінеді. Қастарында бір-бір мобилограф барлығының кәдімгі күшті музыка салып, клип сияқты түсірген. Өтір күрек ұстап, камераға жақсылап, ойнап подписчиктерден лайк жинау үшін барған сияқты. Себебі сол өңірлердегі азаматтармен сөйлессем, керісінше жұмыстарына кедергі жасап жатқанын айтады. Халықты тасуға арналған вертолеттерді кейбір кезде сұрап, мазаларын алған, Астанаға звондаған. Бұл қарапайым жергілікті әкімдіктегілер үшін артық жұмыс тудырады. Сосын оларды тасу керек, күту керек, жағдайын жасау керек, көңіл бөлу керек. Егер осыларды істемесе, барған жері туралы нашар әңгіме шығарады деп жазды Ерболат Мұхамеджан. Дәл осыған ұқсас пікірді журналист Жарас Кемелжан да жазды. Оның айтуынша депутаттардың су басқан өңірдің жұртшылығына жаны ашып жүргені шамалы, қайта жеке басын жарнамалауы басым. Бір-бір тікұшақты ерттеп мініп алған олар өзін өзі қызықтап жүргендер әсер қалдырады. Апатты аймақтарды аралап шығуға, жағдайды көзбен көруге бір топ депутат барыпты. Әлеуметтік желіде фотосуреттері тарап жатыр. Қарасаңыздар, құдды жаудың бетін қайтаруға шыққан бахадур батырлар сияқты алшаңда басып жұрттың ортасында көсемсіп сөйлеп тұрғандары. Су астында қалған аймақтарға дәл қазір нақты көмек керек екенін тәпіштеп айтпасақ та түсінікті. Ал бұлар бір-бірден тікұшаққа мініп алып не тындырып жүр? Қазақша айтқанда қай жыртыққа жамау болып жүр? Қолына күрек алып, қапқа құм салып, құтқарушылармен бірге қап көтеріп жүрсе, су кешіп тұрғындарды құтқарса, біздің депутаттар әйей дейтін едік. Ал бұлар өз жарнамалары үшін жүр. Анығы, қайсы күні мақсат толықпай осылай жүрген, енді басқалары шығыпты. Бір-бірінен қалып қоймау керек қой. Бәрі қамқор, еңбекқор, жұртшыл түр жасап алған. Елге бір тиын пайда келтіріп жатқан жоқ. Керісінше, апатты аймақтарда жұмыс жасап жатқан әскерилер мен белсенділерге кедергі келтіруде деп салды журналист Жарас Кемелжан. Оның бұл сөзіне депутат Ермұрат Бәпи жауап беріп, журналистің тікұшаққа қатысты пікірі тырнақ астынан кір іздеу деп бағалады. Айналдырған 98 депутат қай жыртыққа жамау болады? Аймаққа бармаса бармады дейсіңдер, барса қапқа құм салмады дейсіңдер. 2 аптадан бері парламенттің пленарлық отырысы тоқтап тұр. Өзінің заң шығарушылық тікелей міндетін тастап, тасқында қайраңдап қалған халықтың арасына барғаны да сен сияқты танымы терең деп жүрген журналшыға қыңыр да қаңқу сөзінің тақырыбы болған ба? Ал бір-бірі тікұшаққа мініп алып дегенің тіптен тырнақ астынан шығудың сөзі. Тікұшақ МЧС-тікі, депутаттар сол тікұшақта үкімет пен жергілікті әкімдер жасақтаған комиссиямен бірге ұшып жүр, деп жауап қатты мәжіліс депутаты Ермұрат Бәпи. Былай қарасаңыз, журналистің де депутаттың да пікірі дұрыс. Депутат ол жерге бармаса бармады деп сөгеміз, барса жұмыс істеп жатқандардың уақытын алды деп шығамыз. Қысқасы қызық. Топан су басқан жерге барып, халықтың мұңзарын көзбен көріп, құлақпен естідік деп келген Ринат Зайытов депутаттардың атынан жасаған сауалы да қызық. Ешкімнің көңілін қалдырмайды. Үкімет пен жергілікті әкімдікке апаттың алдын алуды алдын ала айтқан едік, тыңдамады деп бір сөгіп өтеді. Бөренеден аттаймыз деп есеп беріп, сіріңкеге сүріне беретін үкіметтің шалағайлығы жауапқа тартпаса жалғаса береді ғой. Сондықтан президент айтқандай, жауапкершілік алудан қашып, жұмысты бір-біріне сілтеп отыратын қызметкерлер мен жергілікті ірі компаниялар әрекеттері жазалануы тиіс. Одан кейін халыққа көрсетіліп жатқан көмектің барысын сынап алады.
осы күнгі дейін бөлінген алынған жәрдем туралы айтпайды. Апат салдарынан зардап шеккен халық өз шығындарының қалай есептеліп, қалай өтелетін әлі де толық білмейді. Өйткені шаралардың нақты алгоритмі жасалмаған. Комиссия қалай құрылып, қалай жұмыс жасайтыны жайлы халыққа дұрыс хабарланбаған. Бұлай қарасаңыз, Ринат Зайтов оқып отырған бұл сауалында мін жоқ. Бірақ жергілікті жерде комиссия құрамы дәл Ринат Зайтов талап еткендей құрылады. Және сол комиссияның басым бөлігі, яғни жергілікті жердегі белсенділер Ринат Зайтов жалауын көтеріп жүрген Аманат партиясынан екені даусыз. Екіншіден, несие төлеу мерзімін шегеру оңтайлы жерге орналастыру мәселесін бұған дейін үкіметтің өзі талай рет айтып, талай рет көтеріп уәде де берген. Ал үшінші мәселе деп айтқаны керемет енді. Халықтың бірлігі мен тұтастығын ерекше айтып өтіп, жаудың қайдан шыққанын көрсетіп бере салады. Саяси сауаттылық деп осыны айтыңыз. Абай мен Қостанайда болған отты опатта да, бүгін болып жатқан топан су топалаңында да Қазақстан халқы өзінің бағалы бірлігі мен темірдей төзімін танытты. Міне осы төзім мен бірліктің арқасында біз бәріміз бұрынғы биліктің жақтастары жасаған қастандықты да, мемлекет тұтастығын бұзғысы келетін сайқал саясаттарын да іске асыруға жол бермей келеміз. Бұл ұлы ерлік. Енді кезекте арсыз арандатудың жетегінде кетпей, жұдырықтай жұмылып, тәуелсіздікті сақтау жолында малында, жанында құрбан етіп жатқан халықтың талап тілегі тиісті деңгейде орындалады деп үміттенеміз. Өткен аптада елдегі ақпарат алаңында тасқын кезінде билік пен халық арасында от жағып жатқан ақпараттық шабуылды Назарбаев қорына қарасты, Назарбаев пен ара жігін үзбеген медиа мамандары әдейі арандату үшін жасауда деген жазбалар көбейіп кеткен еді. Ринат Зайтов оқыған депутаттық сауалында соны меңзеп отырғандай. Алайда осы аптаның басында Назарбаев қоры мәлімдеме жасап, ондай арандатумен айналыспайтындарын Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың және оның саяси бағытын әрдайым қолдағанын және қолдай беретінін айтып мәлімдеме жариялаған еді. Алайда Ринат Зайтов оқыған депутаттардың атынан жасалған сауалдың соңғы бөлігіне қарасақ, кешегі нұротандық, бүгінгі амараттық депутаттар Назарбаев қоры таратқан мәлімдеге еш сенбеген сияқты. Сенсе бүйтіп сөйлемеседі. Су тасқынан зардап шеккендердің алды жаңа үйдің кілтін алды. Арқалық қаласының қасындағы Екідін мен Қызыл Жұлдыз ауылының 24 отбасына Арқалық қаласынан пәтер берілді. Осы екі ауылдағы жөндеуге жарамайтын және 50 үйдің тұрғындарын жаңа жерге қоныстандыру жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы биылғы тасқын елдегі шағын ауылдар мен саяжайлардың ретсіз жоспарсыз салынғанда айғақтап берді. Заң бойынша саяжай 12 ай тұратын тұрғын емес, бірақ саяжайда үй салуға тыйым шектеу жоқ. Оның үстіне су басып қалған көптеген үйлердің құжаттары жоқ. Дер кезінде жасалмаған заң бойынша құжаты жоқ үйге өтемақы беруге болмайды. Бірақ тасқының бірінші кезеңінде суда қалып, екінші кезеңіне Ресейден толып ағып келе жатқан мол судың соққысына дайындық жүргізіп жатқан. Қайбір күндері жарықсыз, ауыз сусыз қалып қатты қиналған солтүстік Қазақстан облысына осы аптада арнайы барып, аймақтағы тұрғындармен жүздескен президент Қасым-Жомарт Тоқаев ел бойынша тасқыннан зардап шеккендердің барлығына бір реттік көмек беріліп жатқанын, алып үлгермегендеріне берілетінін және комиссия мүлік шығындарын есептегеннен кейін өтемақы төленетінін, тұрғын үй жарамсыз азаматтарға жаңа баспана салынатынын, барлық қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз етілетінін, несиелер мен займдарды төлеу мерзімі шегерілетінін тағы да айтты. Яғни үкімет пен жергілікті билік президенттің тапсырмасы бойынша құжаты жоқ үйлерді де өтемақысыз қалдырмайды. 20 сәуірдегі үкіметтің мәліметіне қарағанда Атырау, Батыс Қазақстан, Қостанай, Солтүстік Қазақстан және еліміздің басқа да облыстарының тұрғындары арнайы құрылған өңірлік комиссияларға 16862 өтініш түскен. 8814 отбасы жалпы сомасы шамамен 3.2 миллиард теңге болатын 100 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі бір жолғы төлем берілген. 2000-нан астам отбасы материалдық шығынға 1 миллиард теңгеге жуық өтемақы алған. Мал шығынына берілген өтемақының жалпы сомасы 89 миллион теңгеге жеткен. Қазіргі таңда зардап шеккен өңірлерде 3210 тұрғын үй тексеріліп, олардың 1969-ы бағалау жүргізілген. 311 үйде жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін 447 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. 35 отбасыға ескі үйдің орнына жаңа баспана және пәтерлер берілген. Дегенмен жер жерде тасқында арам өлгін сырғасы жоқ, шип салынбаған малдың өтемақысына қатысты ел ішінде сөз тарап шуда шығып жатыр. Ал төтеншеге жауапты вице-премьері Қанат Бозымбаев тиісті министрліктерге 2 күннің ішінде үй жиһаздары мен техникаға берілетін өтемақыны есептеу мен беру амалын жасап шығуға тапсырма да берді.
Ягни үй ішінде бөлінген дүние мүлікте есепке алынады, өтемақы төлінеді. Солтүстік Қазақстан облысынан кейін президент Қостанайға соғып, тасқынның салдарын жою мен алдын алуда білек сыбанып жүрген белсенді азаматтарға алғысын айтып, сосын халықпен кездесіп өтемақы төлеу мәселесін жаңа айтты. Қарғын су мен тасқын елімізге қанша шығын келтірді деген сұраққа әзірге жауап жоқ. Өйткені шығын есептеліп біткен жоқ. Ал осы шығынды өтеуге бюджетте ақша бар ма деген сұрақ туындайды. Президенттің сөзінше үкімет пен әкімдіктер форум жиын емей шараларының бәрін қысқартып, үнемделген ақшаны төтенше жағдайды реттеуге жұмсауы тиіс. Одан басқа, Forbes тізіміне кірген ірі кәсіпкерлер осындай қиын қыстау кезінде қол ұшын созуы қажет. Әлбетте 80 жылда болмаған тасқынның шығынын біздегі байлар жабыла көтерсе, біраз шаруаны шешкелі тұр. Ауыл аймақ суға кетіп, халық тұрғын үйсіз қалып, мал басы қырылып қиналып жатқан сәтте қарапайым халық біреудің тапсырмасын күтпей-ақ жылу жинап, ауызбіршілік көрсеткенін көрдік. Халықтың осы бастамасынан қалысқысы келмеген бизнесмендер ортаға қарыз тастағанына да куә болдық. Мәселен, Болат Өтембұратов 680 миллион теңге бөлсе, Ерлан Қожасбай мен серіктестері 100 миллион теңгені Демеу Қазақстан қорына аударды. Самұрық Қазына қоры 15 миллиард теңге, Теңіз Шевройл компаниясы 2 миллиард теңге, Қазақстанның тау-кен саласындағы газ минералс тобы мен Қазақмыс корпорациясы 800 миллион теңге, Халық банкі 1 миллиард теңге, Жусан банк 300 миллион теңге, Банк Сендер кредит пен Еуразиялық банк 200 миллион теңге аударған. Каспий кезет компаниясы жолдарды жөндеуге, құтқару тікұшақтарының жұмысын қаптамасыз етуге, керек жарақтарды сатып алуға 620 миллион теңге бағыттап, Ақмола облысында 5 қабатты тұрғын үй құрылысының жобасын қаржыландырды және зардап шеккен елді мекендердің инфрақұрылымын қалпына келтіруге қаражат бөлді. Ал президенттің сөзінен кейін ең бірінші болып Каспий кезеттің негізін қалаған Вячеслав Ким мен Михаил Ламтадзе су тасқынан зардап шеккен қазақстандықтарға көмектесу үшін 20 миллиард теңге бөле салды. Бұл ақша солтүстік Қазақстан мен Ақмола облысында тұрған үйлерді жөндеуге, сатып алуға және салуға жұмсалмақ. Жалпы біздің қоғам байларды жақтыра бермейді, өйткені олардың көбі жекешелендіру кезінде мемлекет мүлкін басып қалып, немесе ұзақ жылдар бойы мемлекеттік тендерге жабысып жүріп, шірген бай атанғандар. Бірақ бұл санатқа Каспий кезеттің негізін қалаған Вячеслав Ким мен Михаил Ламтадзе кірмейді, өйткені бұл екеуі білімдер мен идеяларын жүзеге асыру арқасында байып шықты. Міне осы екі жігітті 700-800 миллионнан асырып ақша тастағысы келмеген басқа миллиардерлер қазір жақтырмай жүрген болуы мүмкін. Өйткені олар 20 миллиард теңге бөліп, миллиардерлер үшін бәсті көтеріп тастады. Шынымды айтайын, Вячеслав Ким мен Михаил Ламтадзеден асып түсетін Қазақтан шыққан жомарт миллиардер жоқ па деген сұрақ келді ойыма. Нұрсұлтан Назарбаевтың қасында 30 жыл жүріп, шалқып байыған Болат Өтембұратов намысқа тырысқанымен Каспийдің жігіттерінен асып түсуге талпынбады. 10 миллиард теңгесін Ақтөбе облысының қалпына келтіруге атады. Қазақмыс, газ минералс, алтын алмас, қаражыра, РБК банк та әрқайсысы 10-нан шығарып, жалпы сомасы 40 миллиард теңгені ортаға тастады. Қазақ мұнайының бар қызығын көрген Тимур Құлыбаев, Қазақ мұнайының бейнетін ғана көрген Атыраудың тұрғындарынан ұялды ма, әйтеуір қалтасынан 30 миллиард теңге шығарды. Ал оның жары Нұрсұлтан Назарбаевтың ортаншы миллиардер қызы Динара Құлыбаеваның ақша аударған жөнінде ақпаратты көрмедім. Оның әкпесі Дариға Назарбаеваның да қиналып жатқан халыққа аударған ақшасы туралы ашық дерек жоқ. Есесіне Facebook қолданушысы Расул Расманбетовтің жазуынша Алматыдағы Дінмұхамед Қонаев тұрған үйдегі Нұрсұлтан Назарбаевтың пәтері делінген баспана сатылымға шығыпты. Қырша кезет сайтында расыменде 1969 жылы партия басшылары үшін салынған Алматы қаласындағы Төлебаев көшесіндегі нөмірі 119 үйдегі 2 қабатты 15 бөлмелі пәтердің жарнамасы тұр. Пәтердің көлемі 566 шаршы метр. Жөндеу жұмыстарын қажет ететін бұл пәтердің бағасы 509 миллион 400 мың теңге. Ақпарат агенттіктерінің жазуынша пәтерді сатып жатқан компания Дариға Назарбаеваға тиесілі көп компанияның бірі. Қысқасы, Дариға Назарбаеваның қазір су басқан елге қарайласатын жағдайы жоқ, ремонт орташа пәтерін сата алмай жүргендей. Кім біледі, Дубайда жүр деген Дариғаның өзі Дубайдағы дауылды жауынның астында қалып, әкесінен көмек сұрап жылап та отырған шығар. Ал Forbes тізіміндегі басқа байлар неге белсенділік танытпайды? Неге президенттің тапсырмасын күтіп отыру керек? Шындығына келгенде президент мәңгілік тұлға емес. Енді 5 жылдан кейін Тоқаевтың орнына басқа адам келеді, ал халық өз орнында қалады. Халыққа қиналған сәтінде көмегін көрсетпесе, ондай байларға жұрт қалай құрметпен қарайды. Бизнес пен кәсіп халықтың қолдаусыз тақырға отыратын қарым байлар білмей отырғандары қызық. Бәлкім менің бұл сөзім асығыстық шығар. Келер аптада Вячеслав Ким мен Михаил Ламтадзеден асып түсетін қазақтың бір байы топты жарып, ортаға 20 миллиардтан да көп ақша шығаратын шығар.
Осы аптада Қашағандағы мұнай компаниясын Қазақстанға берешек 150 миллиард долларға жетті деген ақпарат тарады. Байқасақ, Қашағанда мұнай өндіріп жатқан халықаралық компания мен Қазақстан үкіметі былтырдан бері халықаралық арбитражды сотта Женева мен Стокгольмда соттасып жатыр екен. Сотқа жүгінген Қазақстан үкіметі таққан айыбы Қашағандағы халықаралық мұнай компаниясы Қазақ үкіметіне 2010-2018 жылдар аралығында Қашаған, 2010-2019 жылдар аралығында Қарашығанақ кен орындарына салынған түрлі айыппұлдарды осы күнге дейін төлемеген. Анығына тендер тәртібін бұзған үшін, келісімшарттардағы міндеттемелерді толық орындамаған үшін халықаралық сот арқылы 15 миллиард доллар өтемақы өндіруге тырысқан. Енді Қазақстан сол өтемақы көлемін 150 миллиард долларға дейін арттырған. Қазақстан энергетика министрлігі сот жүріп жатқандықтан тараптың бірі коммерциялық ұйым болғандықтан бұл іске қазір пікір айтпаймыз дейді. Егер осы сот ісінде ешқандай саясат жоқ болса, онда үкіметтің бұл әрекеті құптарлық іс. Ал қандай да бір саясат болса, онда ол қорқынышты. Өткен хабарында еліміздегі біраз белсенділердің Қазақстандағы ірі мұнай кеніштерін батыс компанияларынан алып, Ресейге өткізіп берейік деген бастамасын баяндаған едім. Көрмесеңіздер сілтемесін осында қыстырып қоям, қарап шығыңыздар. Айтпақшы, осы хабар жарыққа шыққан соң Путинге Қазақ мұнай кеніштерін өткізіп берейік деп жүрген парасат одағының кеңес мүшелігінен депутат Ермұрат Бәпи бас тартатынын парламент тілшілеріне баяндапты. Еділ Жаңбыршин ондайды білмеймін деп ақталыпты. Бір қызығы, бұл бастама орыс тілді ақпарат құралдарында бір ай бұрын көтерілген. Мәжіліс депутаттары бір ай үнсіз отырып, ара медианың тергеуінен соң Қазақ қоғамы дүрліккеннен кейін біз парасаттық емеспіз деп отыр. Мен осы дүйсенбі күні бұл альянстан шығу жөнінде үйлестіру кеңесіне өзім өтінішімді бердім. Мен бұл альянсқа мұндай бұра тартатын елдік экономикалық саясатқа кересетін тигізетін қауымдастыққа мен мүше бола алмаймын. Яғни мүшелікте кетесіз? Кеттім. Мен осы дүйсенбіден бастап кеттім деп есептеуге болады. Парасат деген қоғам мен білмей арызда жазған емеспін, жиналыстарға қатысқан емеспін, олармен кездеспеппін, түрлерді танымаймын. Біріншіден Қарашығанақтағы батыс компанияларының ірі айыппұлдарға жүгу арқылы елден кетіру мақсаты болса, онда бұл әлбетте алаңдататын мәселе, өйткені елде Путиннің көлеңкесі кез келген жерден көрінетін жағдайға жетті. Тіпті әйелін аса қатыгездікпен өлтірді деп айыпталған Қуандық Бишімбаевтың ашық сотында Путиннің бейнесі осы аптада және көрінді. Бір апта бойы өткен соттың жілікті жерін қысқартып айтсам, Бишімбаевтың қорғаушылары Салтанат Дүкенованың өлімі ұрып соғудан болмаған деген сараптаманы алға тартып, елді қатты таң қалдырды. Ол сараптаманы мәскеулік мамандар Мәскеуде отырып жасаған екен. Яғни Астанада жатқан мәйітті келіп көрмеген, қолмен ұстап, көзбен көріп, тексермей-ақ қағаз жазып берген. Қуандықтың анасы сол сараптаманы сот ескерсін дейді. Алайда сот бас тартты. Өйткені мәскеулік сарапшылардың Қазақстан сотына араласуға құқығы жоқ. Екіншіден, ондай сараптама жүргізу үшін Қуандық Бишімбаевтың қорғаушылары прокурорға не жәбір көрушілерге ескертпеген. Әлеуметтік желіде Қуандық Бишімбаев қорғаушыларының қолынан жалған құжат сатып алуға келеді деген келемеж көбейді осыдан кейін. Екіншіден, осы аптадағы сот отырысында қылмыс болған мейрамханадан марқұм Салтанат Нүкенованың саусақ іздері жоғалып кеткені көп сөз болды. Қуандық Бишімбаев өз сөзінде мейрамханада Салтанатпен бірге ішімдік ішкенін, бокал ұстағанын, біраз уақыт отырғанын тағысы айтылған еді. Бірақ қылмыс орнын тексерушілер мәйіт жатқан жерден оның саусақ іздерін таппаған. Неге? Себебі Қуандық Бишімбаев пен оның ағайынды бауыры Бақытжан Байжанов қылмысты жасыру үшін мейрамхана ішін нашатыр спиртмен жуып тастаған болуы мүмкін. Салтанаттың өмірі үзілгенін түсінгеннен кейін Қуандық Бишімбаев бар мүлкін, байлығын екінші әйелі мен балаларына мұраға қалдыратынын айтып видеоға түсіп те үлгерген. Одан кейін мәйітті жасыру үшін нашатыр спиртмен саусақ іздерін өшіртіп тастауы мүмкін. Осы аптадағы сот отырысында ерекше көзге түскен бір жайт, Салтанат қаза тапқан күні Ресей президенті Путиннің Астанаға сапармен келгені, оның делегациясына Салтанат қаза тапқан мейрамханадағы VIP-кабинкаға дастархан жайылып, күтуге дайындығы жасалғаны айтылды. Салтанат Нүкенованың қорғаушылары, егер Путин делегациясы сол мейрамханаға келуді жоспарламаған болса, онда марқұмдың денесін қылмыс орнынан таппай қалуымыз мүмкін еді деп отыр. Сот ісі 22 сәуірде жалғасады. Айтпақшы, осы аптада Бишімбаев сотын қарап жатқан судья Айжан Құлыбаеваға белгісіз біреулер қоқан-лоққы жасапты. Судьяның ұялы телефонына белгісіз нөмірден қоңыраулар мен сес көрсеткен хабарламалар түскен. Полиция іс қозғады. Осы аптада мәжіліс журналистер мен блогерлерді шулатқан масс-медиа туралы заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Заң жобасы нені көздейді? Біріншіден, 2025 жылдан бастап мемлекеттік тілдегі теле-радио бағдарламалары мен отандық өнімнің жалпы көлемі 55%,
ал 2027 жылдан бастап 60% құрауы тиіс. Яғни отандық арналар мен радиода қазақ тілді бағдарламалардың саны айтарлықтай артуы тиіс. Шетелдік бағдарламаларды қайда көрсету көлемі 20%-дан 10%-ға дейін қысқарады. Сөйтіп отандық арналарда отандық өнімдер мен қазақ тілді контентке басымдық беріледі. Екіншіден, ақпарат құралдарына шыққан материалдарға шағым түсіру мерзімі 1 жыл деп белгіленеді. Журналистер үшін бұл жақсы жаңалық, өйткені қазіргі заңда 5-10 жыл бұрын жазылған материал үшін журналистті сотқа тарту мүмкіндігі бар. Үшіншіден, мемлекеттік орындар енді журналистердің сауалына 5 күн ішінде жауап беруі шарт. Қазір бұл мерзім 15 күн. Төртіншіден, заңға сәйкес барлық сайттар интернет басылымдарға теңестіріледі. Әлбетте, қазақ тілді контентті көбейту ұсынысына қарсы шыққандар болды. Дайын емеспіз деді, қазақ тілді материалдарға жарнама келмейді деді, қазақ тілді әндер тойдан шықпай қалған эфирге жарамайды деді, тағысы тағы түрлі сылтау айтылды. Бірақ заң жобасының мәжілісте мақұлданғаны қазақ контентін жақсартуға жасалған жақсы амал деп түсіндім. Жобадағы дау тұрған мәселенің бірі аккредитациялау еді. Жаңа заң жобасына сәйкес, егер журналистердің қызметі ұлттық қауіпсіздігіне қадір төндірсе, сыртқы істер министрге оларды аккредиттеуден бас тартуға құқылы. Яғни әңгіме шетелдік ақпарат құралдарына қатысты. Бұл жерде Азаттық радиосының тілшілері аккредитация ала алмай соттасып жатқаны белгілі. Заңдағы осы талап халықаралық журналистика талаптарын сақтап, елімізде өте жақсы жұмыс істеп жатқан Азаттық радиосын жабу әрекеті болса, онда кері кеткеніміз деп білемін. Ал елдік ақпарат алаңы сыртқы күштер мен мүдделі топтардың ықпалынан қорғау мақсаты шынайы болса, онда қолдауға тұратын талап. Неге десеңіз, бір мысал айтайын. Еуроактив басылымының жазуынша, Еуропа Дауысы атты ақпарат құралы ресейшіл пропагандистер ашқан жүйеге қатысы бар. Наурыздың 27-сі күні Чех пен Польша билігі бұл ақпарат құралдарының арам пиғылын анықтаған, сосын елдерінен қуып шыққан. Путиннің пропагандасы мен гибридтік ақпарат соғысын жүргізіп отырғаны әшкере болған соң, бұл сайтта мен нөшіріп тастап жоқ болып кеткен. Бірақ көп уақыт өтпей, Еуроактив дерегі бойынша ол Қазақстан сервисіне тіркеліп үлгерген. Мәжілісте мақұлданған заңның аккредитацияға қатысты талабы осындай жымысқы ақпарат құралдарын тежесе, онда әңгіме басқа. Ал заң жобасына мәжілісте жетекшілік жасаған депутат Жанарбек Ашымжан ақпарат құралдарына ЛГБТ мүшелерін насихаттауға тыйым салуды ұсынған болатын. Онысын әріптесі Асхат Аймағамбетов қолдаған еді. Бірақ екеуінің сөзі өзге депутаттарға өтпей қалды. Ал өткен айдан асықпай атқыштарға күле қарған веб чекші жастар осы аптада үнсіз қалды. Себебі президент денсаулық сақтауға қатысты заң түзетулеріне қол қойды. Заңда дәрігер құқығын қорғау мен дәрігер жұмысын жан-жақты қолдау, балаларын балабақшаға кезексіз орналастыру, аса тапшы мамандықты игерген дәрігерлер ауылдық жерге кемінде 5 жылға жұмыс істеуге барса, төменгі жалақының 100 еселенген мөлшерін бір реттік төлем ретінде беру сияқты көп талаптар бар. Сондай-ақ, вейптерді шегуге келмейтін темекі өнімдерін, қош иістендіргіштерді және оларға арналған сұйықтықтарды сатуға, таратуға, сондай-ақ оларды жарнамалауға тыйым салынды. Бұл заң 2 айдан соң күшіне енеді. Осы аптаның айтарлықтай жаңалықтарының бір реті осылай шықты. Амандықта жүздесейік.